Баршаңызға сәлем. Сіздермен мен Бағдаулет. Бүгінгі видеосабақта біздер нағыз ұлттық бірыңғай тестте келген жаңа сұрақтарды нұсқа бойынша талқылайтын боламыз. Демек, бұл 8-ші нұсқаның 1-ші бөлімі. 2-ші бөлімі алдағы уақытта менің YouTube каналымда жарыққа шығатын болады. Сондай-ақ, бүгінгі видеосабақта біздер жаңадан 5 сөздік, сондай-ақ 7 фразалық етістік, идиома және 5 жаңа суффикспен танысатын боламыз. Сондықтан да видео сабақты соңына дейін мұқият көріп шығуға кеңес беремін. Өздеріңіз көріп отырғандай, өте ауқымды тақырыптар бүгінгі видео сабақта қамтылатын болады. Жақсы, мені жаңадан көріп отырған оқырмандарым болса, мен таныстыра өтейін. Менің есім Әзімханов Бағдаулет. Қазақ ұлттық университетінің және Зальцбург университеттерінің түлегі болып табылам. Сондай-ақ IELTS емтиханына дайындаймын. Жақсы. Олай болса, бірінші сұраққа оралайық. Бірінші сұрақта бізде the word expert means. Эксперт сөзінің мағынасы. Әлбетте, бұл жерден біздер бірден a person with special knowledge or skill нұсқасын таңдай аламыз. Себебі бұл жерде не дейді? Қандай да бір адам өзіне тән қабілеті бар. Иә? Қандай да бір саланың маманы. Бұл expert деген мағынаны береді. Ал native citizens дегеніміз бұл жергілікті тұрғындар. Basic knowledge – базовые знания. Ал strength and power – күш және мықтылық. Ал ability to do something – қандай да бір нәрсен жасай алуға деген қабілет. Окей, екінші сұрақ. The right variant of phrasal verb. Фразалық етістіктің дұрыс нұсқасы. I don't like it when people borrow things and don't. Borrow дегеніміз қандай да бір нәрсені қарызға алу. Демек, келесі сөйлем бізде қайтарып беру деген мағынаға келу тиіс. Енді қайтарып беру деген мағынаны беретін фразалық етістік қайсы? Соған тоқталайық. Мұнда бізде 5 фразалық етістік берілген. Енді әр қайсын біртіндеп қарап көрелік. Give back – кері қайтару. Иә, қандай да бір алған ақшаны, затты кері қайтару. Give something back деп атаймыз. Демек, мұндағы дұрыс нұсқа бізде A варианты болады. Бірақ одан кейінгі де фразалық етістіктерді біртіндеп талқылап көрелік. Give something away. To give something as a gift. Яғни қандай да бір нәрсені сыйлық ретінде беру. Ол мүмкін charity, иә? Қайырымдылық болсын. Мысалы, he is giving his knowledge away for nothing. Get back. Get back-тың енді назар аударуларыңыз қажет нәрсе, бұл одан кейінгі келетін демеулік. Егер get back to болса, онда ол қандай да бір мекенге орал, не болмаса адамға орал. Ал get back at болса, ол кек алу деген мағына береді. Мысалы, get back to work. Жұмысқа қайта орал. Ал get back at Муслима, Муслимадан кек алу деген мағына береді. Вот, осыған назар аударыңыздар. Ал get on, бұл транспортқа отыру, көлікке отыру. Мысалы, he got on the bus. Ол автобусқа отырды. Ал look into зерделеу не болмаса, мұқият қарап шығу деген мағынаны береді. Мысалы, I will look into the problem and try to find a solution. Мен проблеманы мұқият қарап шығып, зерделеп, оған шешім табуға тырысатын боламын. Окей, үшінші сұрақ. The similar meaning to the given sentence. Мына берілген сөйлемге мағынасы ұқсас сөйлем қайсы дейді. My father advised us to spend our holidays together. Advice дегеніміз бұл кеңес беру. Енді кеңес беру деген сөзге мағыналас сөз мұнда қайсы болады? Соған тоқталайық. Told деген сөз келмейді, айту. Asked сұрау. Ask сұрау. Want қалау. Ал suggest дегеніміз бұл бізде ұсыну. Сондықтан нұсқасы бізде дұрыс. Ұсыну және advice, яғни suggest, advice сөздері бір-бірімен мағыналас болып келеді. Сондықтан нұсқасы бізде дұрыс вариант болып табылады. Окей? Келесі. Төртінші сұрақ. The sentence with gerund. Герундимен келген сөйлем. They have sold their house. Естеріңізде болса, герунди дегеніміз бұл етістікке ing жалған формасы. Және ол бізде сөйлемде зат есімінің мағынасын атқару қажет. Енді,
She is revising деген кезде, revising-ге бізде ing жалған тұр. Бірденен оны герунди деп айтқымыз келу мүмкін. Бірақ бұл жерде revising алдында не тұр? Is тұр, to be етістігі. Демек бұл жерде revising дегенде етістік герунди емес, present continuous шағының етістігі болып тұрғандықтан бұл дұрыс нұсқа болып табылмайды, е? Үшіншісі, Айнур was watching television. Әлбетте, бұл жерде ол жа не? Past continuous шағы. I went to bed early. Бұл жерде мүлдем жоқ. Бірден ең нұсқасын таңдай олымызға болады. The washing machine needs mending. Needs mending, мінекен мұны жерде керуінде. Сонда яқы тағы бір тоқтала кететін нәрсе, неліктен нұсқа талдауларды көру маңызы оқушылар. Қараңыздар, Нағим айтқандай, кеше ол тестке барған кезде сұрақтардың 10-12-сі дәл осы мен талдаған видео сабақтардағы тесттер секілді болып келген екен. Әлбетте, бұл видео сабақтарда талданған тесттер нақпа-нақ 100% келмегенмен, тесттің форматы, тестте қолданылған, мысалы, техникалар, сондай-ақ грамматикалық тақырыптар міндетті түрде ұлттық бірыңғай тестті, әсіресе нағыз ұлттық бірыңғай тестті келеді. Сондықтан да мінекей Гауһар секілді жаңа ұлттық бірыңғай тестке кірген кезде кем дегенде 5 сұрақты ойланбай жауап бере алатындай боласыздар. Ал максимум уже көріп тұрғандарыңыздай 10-12 сұрақты сіздер ойланбастан осы нұсқаларды естеріңізге түсіру арқылы дұрыс жауап бере алатын боласыздар. Сондықтан да ұлттық бірыңғай тестті де так жаңадан сұрақ емес секілді өздеріңізді дұрыс сенімді сезіну үшін көп осы секілді нұсқа талдау видео сабақтарын көруге кеңес беремін. Жақсы. Бесінші сұрақ. The correct sentence with infinitive. Infinitive дұрыс қолданған сөйлемді табыңыз. Ал, кеттік. It is difficult for me to read both these, yeah? Себебі to-ден кейін бізде verb 1 келу қажет. English texts. It has difficult for me to read. Так, it has difficult болмайды. It has been difficult both these. Сондықтан ол бізде қате. It was difficult for me. На жерде to болу тез. Сондықтан бұл сөйлемде қате. It is difficult. Неке? Болу тез. ING болмау қажете. It is difficult for me to read English texts. Міне, но бізде дұрыс. Adjective forming suffixes. Adjective, я, сын есім тудырушы суффикстер. Так, енді бұл жерде қазіздерге айтайын, бірденен біздер дұнысқасын белгілейік. Бұл сын есім құрушы жұрнақтар суффикс дегенізе, оларға қараймыз. O-U-S. Бірінші, poison деген сөз, бұл зат есім. Ал poisonous улы. Danger – қауіп, dangerous – қауіпті. Mystery – құпия, mysterious – өте құпия, білмейтін жұмбақ деген секілді. Nerve – это нерв, nervous – нервный деген секілді. Бізде O's кетті, Y және N қалды. Y – бізде rain деген сөз. Жаңбыр – rainy, жаңбырлы. Dirt – шаң, не болмаса лас. Dirty – шаңды, не болмаса тым лас, е, на қыздың қолы қандай? Лас. Фан, көңіл, ну, то есть, фан дегеніміз қызық, фанны қызықты, не болмаса көңіл көтеретіндей деген мағына келеді. Ал and, қараңыздар, differ, ерекшелену, different, ерекше. Excel, асып түсу, excellent, тамаша деген келеді. Depend, қандай да бір нәрсеге тәуелділі болу. Ал dependent – тәуелділік. Ал independent – тәуелсіздік. Бұлайша айтқан кезде. Тәуелсіз деп айтуға болады. Independent – I am independent person. Мен өте тым тәуелсіз адаммын. Дегенге келеді. Қандай тәуелсіз? Сондықтан бізде жаңағы O's, Y және and суффикстері бұл adjective forming suffixes болып табылады. Жетінші сұрақ. Appropriate past participle form. Yeah? Past participle form-ның дұрыс қолданылған жағдайы. Jewelry. Jewelry бұл бізде әшекей бұйым. Арғарай,
бос орын. In the robbery has never been found. Robbery дейміз бұл ұрлық, ұрлық кезінде жоғалған әшеке ешқашан табылған жоқ. Енді жоғалған деген сөзі беретін мағына бұл stolen, ең сұқасы бізде дұрыс вариант болып табылады. Өте өп оңай. Сегізінші сұрақ. Adjective among the offered words. Бұл жерде recommendation. Рекомендация, зат есім. Recommend, рекомендация, беру, етістік. Recognition, танылу, зат есім. Сондықтан сымыз қасы болмайды. Ең сұқасын көрек. Recognize, тану. Ал дұныс қасы recognizable, танылған. Қандай, able деген сөз ең соңында бізде сын есім тудырушы жұрнақ болып табылады. Енді тағы басқада мысалдар көрек. Able, мысал agree, келісу. Agreeable, тым келіскіш, не болмаса көнбіс дей маңын береді. Мысалы, мен көнбіс адамын. I am an agreeable person. Не болмаса, Joseph is an agreeable guy. Көріңіз бі, мұнда agreeable деген сөз бізде сын есім мағынасын береді. Себебі, guy сөзінің алдында guy деген сөзге не болып тұр? Бізде анықтауыш мағынасын беріп тұр. Сондықтан да able жұрнағы қандай да бір сөзге жалғанса, онда ол сөзді able жұрнағы сын есімге айналдырып жібереді деген сөз. 9-шы сұрақ. The right variant of the noun. Зат есімнің дұрыс нұсқасы. Dangerous. Қауіпті. Сын есім drove етістік айдады. Advice. Окей, интересно. 13. Бұл сан есім. Енді мұнда advice пен advise екеуінің айырмашылығына тоқталайық. Егер S болатын болса, advise, мінекі мұнда дұнысқасы, онда ол етістік болып табылады. Ал егер advice болатын болса, мінекі келесі C әрпі болса, онда ол зат есім болып табылады деген сөз. Сондықтан бізде сын нұсқасы дұрыс вариант болып табылады. 10-шы сұрақ. Read the text and complete the sentence. Окей, текстті оқиық, сәйкесінше сөйлемге дұрыс жауап берек. Мен текстім барлығын аударып отырмаймын, мен сіздермен бірге оқимын. Бұл жағдайда сіздер жайғана тыңдап, интуитивті түрде түсінуге тырысыңыздар тексті. Окей. One Sunday an architect visited Seoul, Korea for a conference, but he had all Sunday to explore the city. He took a taxi, paid the taxi driver $100 and said, take me around Seoul and show me all the sights. The taxi driver was very happy for the business and started driving. Immediately, they saw a big, beautiful palace. The architect asked in a loud voice, what is the building? The taxi driver said, that is Jongbokgung. It took almost 20 years to build. Well, that's nothing, replied the American. We could build that in a year in America. The driver continued driving. Suddenly, the architect saw a large domed building. He asked, what building is that? The taxi driver said, that is the National Assembly. It is the largest in Asia. The architect replied, oh, that's nothing. Back home, we could build that in a few weeks. The taxi driver continued driving. They passed a very high gold building which shimmered in the sun. The architect jumped up in his seat and screamed, oh my God, what building is that? The taxi driver looked back at him and shook his head. He said, I don't know. It wasn't there this morning. But in the question, сұрақ не еді? The taxi driver was, такси жүргізушісі қандай адам болды? Not educated person. Not educated бұл білімсіз деген мағынаны береді. Or a highly educated person. Өте жоғары білімді адам болған. An immigrant. Иммигрант, шетелден көшіп келген. An experienced driver. Тәжірибелі жүргізуші. Не болмаса, a man with a good sense of humor.
A good sense of humor. Бұл әзілі жарасқан адам, иә? Не болмаса, жақсы әзіл дейтін адамды айтады. Әлбетте, бұл жерде ең соңғы, ең нұсқасын дұрыс деп айтуымызға болады. Себебі ең соңында ол жаңағы архитекторға қалай әзілеп тұр. I don't know. It wasn't there this morning. Yes? Себебі оның архитектордың тағы да бір нәрсе айтатын біліп, оны келеге ету мақсатында шығар айтқан сөзі. Окей, 11-ші сұрақ. The sentence with possessive case. Possessive case тәуелділік апострофы. Енді, біріншісін қарайық. Jane's a red dress. Бұл жерде ненің қысқартылған түрі? Jane has a red dress бұл дейіз. Демек, бұл емес. She has a son. Оның ұлы бар. Тағы да бұл has деген етістіктің қысқарған түрі мұндағы апостроф. That is my new neighbor. That is болып тұр емін ал. To be етістіктің қысқарған түрі. They are my favorite sweets. Нау да қате. Ал ең көрек. She was my daughter's friend. Ол менің қызымның досы болатын. Нау дұрыс екен. Ең нұсқа себебі. Мұнда daughters деген осы possessive case. Ал қалғандары бізде possessive case емесе. Жақсы. 12-ші сұрақ. The correct number. Мұна сан есімінің дұрыс жазылуы. Егер қандай да бір нәрсе бірден үш болса, one third дейді. Ал екі мен екі бөлінген үш болса, яғни үштен екі деген сөз. Бұл two thirds деп аталады. Яғни two thirds дейміз, бұл бізде дұнысқасы. 13-ші сұрақ. Так, бұл жерде бізден сұраптыр артикльдерін дұрыс қолданылуы. Бірденен айтуға болады. Мұнда бірінші сөйлемде не болды дейіз? The article-мен басталуы тиіс. Себебі the advantageous geographical location of Kazakhstan. Бізге нақты қай мемлекеттің орналасқан орны туралы сұрап тұр. Сонда бізде біріншісі белгілі болғандықтан the қолданып тұрмыз. Influences, ары қарай, development of tourism. Нақты ненің дамуына әсер етуде. Бұл да белгілі. Сондықтан бұл жерге де тағы the болады. Мұнда дұрыс нұсқасы в варианты екен. 14-ші сұрақ. The phrasal verb to look like means look like фразалық етістігі қандай мағынан береді? Әлбетте, ұқсау деген мағынан береді. Look like ұқсау. Мысалы, сөретте қарасаңыздар, қызанақ пенен мына танымал адамның түрі бір-біріне өте қатты ұқсайды. Яғни оны тек look like емес, сондай-ақ resemble деп те айтуға болады. Окей. 15-ші сұрақ. The correct form of complex object. Complex object-тің дұрыс нұсқасы. My parents would like me. Енді complex object-тің ережесіне сәйкес would like-тан кейін міндетті түрде infinitive with to болу тиіс. Yeah? Демек, would like, object pronoun, және infinitive with to болу тиіс. Сонда бізде infinitive with to ең нұсқасы, yeah? Ең нұсқасы бізде дұрыс болып табылады. Would like me to buy some apricots. 16-ші сұрақ. The sentence with the similar meaning. I wish I could stay longer. Яғни, I wish I could stay longer. Сөйлеміне мағыналас. Сөйлем қайсы дейді? I could stay longer. Мен ұзағырақ қалар едім. Қала аламын, е, но бізде аңызқасы келмейді. Себебі I wish дегенсі мен қалаймын дейді. Мен қалаймын ұзақ қалғанымда ғой. Окей. Okay. I want to go now. Мен дәл қазір кеттім келеді. Жоқ, келмейді. I don't want to stay longer. Мен бұдан артық қалғым келмейді. I didn't want to stay longer. Мен бұдан артық қалғым келмейді. I'm sorry I have to go. Кешірім сұрайын, мен кетуім керек. Бірақ бәрібір де болсын, менің ұзақ уақыт қалғым келіп еді деген мағынаға бізде ең нұсқасы келеді. Себебі қараңыздар, сондай-ақ I wish I дегеніміз бұл қандай да бір нәрсеге несі адамның өкінішін білдіреді. Яғни өкінішті білдіріп тұрған сөз мында I'm sorry және I wish сөздер бір-бірімен бізде не? Былайша айтқан кезде синоним. Сондықтан да ең нұсқасы мен
I wish I could stay longer сөйлемдері бір-бірімен мағыналас болып табылады. 17-ші сұрақ. The correct spelling. Дұрыс жазылуы таулы аймақ деген мағынаны білдіреді. Қараңыз. Бірінші түбірін анықтап алайық. Mountain. MOUNTAN. Қайсы келеді? Mountain. Өзгермей тұр. Одан кейін OUS. Міне. Бұның қасы бізде дұрыс екен. Сонымен оқушылар, сіздерге көп-көп рахмет. Осы жерде Асимай, Аружан, Аяжан, Гаухар, Айкен, барлықтарыңызға өте көп-көп рахмет. Сіздердің дәл осындай үлкен қолдауларыңыздың арқасында мен кереметтей осындай нұсқа талдауларды шығарып жатырмын. Мен барлықтарыңыздың бұндай қолдау комментарийларыңызды ескеремін. Баршаңызға мен үлкен алғыс айтқым келеді осы орайда. Сондай-ақ 18-ші сұраққа көше кетейін. Алғыстан кейін find the idiom. Идиоманы табыңыздар, иә? Қандай идиома? Express your opinion and find the reason. Идиома жоқ. Do not go to bed later than usual time. Идиома жоқ. Жалпы, сіздерге бір мысал келтірейін. Идиоманы тап деген кезде, негізі идиомалардың мағынасы кәдімгі қарапайым сөйлемдерге қарағанда ерекше болады. Иә? Және идиомалар қалай құрылады? Бір бастапқы бір сөзбен екінші сөз бір-бірімен не болады? Мүлдем байланысы болмайды. Екеуі мүлдем алшақ нәрсе секілді, бірақ андай мүмкін емес нәрсе секілді. Дәл сол нәрсе бізде идиома болып табылады. Мысалы қараңыз. This center will cost the earth. Cost дегеніміз құн, бағасы. Ал earth дегеніміз бұл жер. Яғни мына орталықтың бағасы жердің құнымен тең. Иә, жерде құн болмайды ғой. Себебі бүкіл жер ғаламшары ешкім сатып алмайды. Бірақ өте қымбат деген мағынаны беру үшін cost the earth деген бізде идиома бар. Осыны естеріңізге сақтасаңыздар болады. Ең қысқасы бізде дұрыс вариант болып табылады. 19-ші сұрақ. The synonym of to dedicate. Dedicate сөзінің синонимін табыңыздар. Dedicate бұл адам қандай да бір өзін бір нәрсеге арнау. Жұмысқа, сабаққа, білімге, ғылымға арнау деген мағынаны береді. Иә? Dedicate сөзінің синоним бұл бізде devote. Мысалы, you have to devote yourself to learning English language, for example. Yes? Яғни, to dedicate пен to devote бірін-бірін орын алмастыралады. Және бұлар синонимдер. Жақсы. 20-ші сұрақ. The right form of the verb. Етістіктің дұрыс формасы. I have what the problem is. Енді мұна қарасаңыздар, I have деген бізде етістік келу тез. Бірақ сөйлем қайшықта болу тез. Present perfect шағында. Демек, have етістігінен кейін келетін етістік бұл бізде verb 3 болу тез. Сондықтан да мұнда find деген етістікті алып тастауымыз қажет. Енді made up, broke down, found out or left out. Жалпы бұл жерде ұлттық бірыңғай тестінің құрастырушылар сіздерге әдемі подсказка беріп қойған. Find out пен found out екеуі бар. Демек, бірдене логически қалай ойлауға болады. Find out болмаса, онда found out дегеніміз бізде дұрыс нұсқа ғой деп. Иә? Yeah? Found out дегеніміз бұл қандай да бір нәрсені табу. Иә? Yeah? Не дейді? Проблеманың шешімін табу. I have found out what the problem is. Мен не проблема екенін таптым деген мағынаны береді. Окей. Сондай-ақ, оқушылар, сіздерге тағы да бір жақсы жаңалығым бар. Алдағы уақытта, мүмкін бір жарым аптаның көлемінде, мен 10 күндік фразалық етістіктер челленджін ұйымдастырмақпын. Yeah? Бұл ұлттық бірыңғай тестіде өте жиі кездесетін фразалық етістіктер, және сондай-ақ тек ұлттық бірыңғай тест емес, өмірде қолданылуға болатын және олардың қолданысы жайында болсын мысалдармен келтіретін мен видео сабақтарды осы YouTube каналымда салып отыратын боламын және бұл фразалық етістіктердің қалай өткізілетіндігі жөнінде әзірше құпия. Келесі видео сабақтарда мен міндетті түрде анонс жариялаймын. Сондықтан да stay tuned please. And және соңғы менің рекомендейшенім, бұл ұлттық бірыңғай тестіге дайындық видеолар жиынтығы менде бар.
мен YouTube каналыма өтсеңіздер, ең соңғы видео сабақтар. Сонда я дәл қазір осы жерде мен осы ұлттық бірыңғай тестіге байланысты дайындық видеолар жиынтығын плейлистін салып қойдым. Осы видеоның мына жерінен, не болмаса келесі жерінен осы плейлистке сілтемені таба алатын боласыздар.